Мақтаралдан аттанған сарбаздардың 12-сі Лотан соғысы батыр атағын алған. Солардың бірі Атамыра ауылының мақтанышы Жолдыбай Нұрлыбаев. Мына мен мұндалап тұрған ескерткіш 1975 жылы соғыс алаңында ерлікпен қаза тапқан батырға арнап тұрғызылған. Жандағы мүсіндер матрос, танкист және ұшқыш майдангерлерге арналады. Тұрғындар ауылдың басты көрнекілігіне айналған осы ескерткіш жанында жыл сайын бас қосып соғыс құрбандарын еске алу кешін өткізеді. Адамзат тарихындағы екінші жаһандық алапат соғыста кейбір деректерде 50 миллионға жуық адам шейіт болған дейді. Сол Ұлы Отан соғысына Қазақстаннан 1,196,164 адам аттанса, облыс бойынша 140,000-нан астам адам қатысыпты. Ал Ірілінген Мақтаарал ауданынан Илістегі әскери комиссариаттан Сырдария теміржол вокзалы арқылы вагон-вагонмен 13,000-ға жуық азаматтар аттанған. Бір ғана ауылдың өзінен соғысқа 18 бен 40 жас арасындағы 1000 азамат аттанып, тылдың ауыр еңбегі соңдарындағы әйелдер мен балаларға қалған екен. Өкінішке орай, бүгінгі таңда бұл аймақта көзі тірі бірде-бір ардагер қалмаған. Есесіне соғыстың суық ызғары тылда қара тер төккен ардагерлер жадында. Солардың бірі биыл мерейлі 95-ке келген Артық апа. Дүйім ел анасына айналған әжейді ауыл тұрғындары ерекше жақсы көреді. Соғыста ауылда өте қиын болды. Күндіз күнімен қолада жұмыс істеп күнде мақтаны су жөлгеге кептіріп өткізіп жаттық, шұлықты оқыдық, аяқтарға наски оқыдық. Соның бәрін соғысқа армияға атпырап кетіп жүрдім. Қиын болды, жағдайымыз нашар болды. Жетіспеушілік, барлық жағынан жетіспеушілік болды, өте қиын болды. Ауылды екінші фронт деп атадық қой. Бір минут еске алып, үнсіздік жариялаймыз. Аласапыранға аттанған екі бірдей ұлын соңғы демі қалғанша, 51 жыл бойы күткен ананың жайын ел жұрт жақсы біледі. Қан майданнан қайта оралмаған өзге де боздақтар қаншама. Алайда хабарсыз кеткен бабалардан бір белгі күтетін отбасылар әлі күнге дейін ақ үміттерін үкілеп отыр. Ал елге аман оралған сарбаздар саны 170-тей. Міне, солардың есімдерін тасқа қашап жаздырмақ ниетті азаматтар мұндай игі істі өздеріне борыш санайды. Мақтаарал ауданы Қалыбеков ауыл округінде жыл сайын мерекеленеді. Әрбір ауыл округіндегі, әрбір елді мекендердегі азаматтар барлығы жиналып, осындай мерекелерді жылда өткізіп тұрады. Ал енді ол мерекені сол халықтың күшімен жалпы өрдегі іскер мынау бизнесмендердің күшімен өткізіп тұрады. Ал енді бұл жастарға деген, келешекке деген өте жақсы қолдау, жақсы өнеге деп есептеймін. Бір ғана ауылдың тарихынан ұлы жеңістің бағасын ұғынуға болады. Сұрапыл жылдар ешбір елді мекенді айналып өтпеген анық. Азаматын жоғалтпаған бірде бір отбасы жоқ. Ал мына қабырғалар ұрыс алаңынан оралмаған қайрандар жайлы сыр шертеді. Атамұра төрінде оқылған Құран олармен қатар ұрыста мерт болған ұлы даланың барша батырларына бағышталады. Салтанат Пердешқызы, Бауыржан Жүсіпов, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.